Сәлеметсіз нерме балалар, бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы анықталған интеграл. Оқу мақсаты анықталған интеграл ұғымын білу, анықталған интегралды есептей білу. Балалар, біз өткен сабақта анықталған интеграл ұғымымен таныстық және А, Б деңгейіндегі есептерді шығардық. Бүгін қалған есептерді жалғастыратын боламыз. Сондықтан дәптерлеріңді ашып бүгінгі күнді жазып, оқулықтағы 4-10 есепті қараңдар. 4-те 10-чы есепте теңдеуді шешіңдер дейді балалар. Теңдеудің сол жағын алғаш функция табамыз. T квадрат 1 және x тең 4 азайтылған 2x-ға. X жоғарғы шекті орнына қоямыз. 3x азайтылған x квадрат төменгі шекті орнына қоямыз азайту. 3 қосылған 1 болып кетеді балалар. Не үшін өйткені мен жерде минус. Жақшаң алдында минус бар. Сондықтан 4 минус 2x. Ұқсас мүшелерді біріктіріп және бір жаққа теңдіктің бір жағына жинақтау арқылы квадрат теңдеу аламыз. Бет теоремасын пайдалана отырып, x 1-дің 2 екенін, x 2-нің 3 екенін анықтаймыз. Теңдеу болғаннан кейін балалар, оның тексеру қажет. Сондықтан да мынаған бастапқы формулаға қойып, берілген функцияға қойып, өздерің тексеріп көріңдер, көздеріңді жеткізіңдер. Қалған осы есептердің қалған 2-ші, 3-ші, 4-шісін өздерің үлгіге қарай отырып шығарып, менің жеке WhatsApp-ыма саласыңдар. Келесі 4-те 11-ші есеп теңсіздікті шешіңдер дейді. Бұл есептің де біреуі үлгі ретінде көрсетейін, қалғандарын өз беттеріңше шығарасыңдар. Яғни 5-ті 0 және 2-с үлкен 1-ден. 5-2-с үлкен 1-ден, 2-с үлкен 5-ден 1-ден. Жауабы. X тиісті 5-ден 1-ден плюс шексізге дейін. Түсінікті ме балалар? Енді С деңгейінде есептерге көшейік. С деңгейіндегі есептерді интегралды есептеңдер дейді. Есептің берілгені мынау. Біз көбейтіндіні қосылғыштар арқылы жіктеп мына функцияны аламыз. Және біздің синусымыз тақ функциясы екені белгілі. Сонда мына қосымыз азайтуға айналып кетеді. Енді осыдан алғашқы функция алатын болсақ, синустың алғашқы функциясы минус косинус, сондықтан 5-тен 1-дің алдында минус бар. Және мына жер қайтадан қосуға айналып кетті. 0 және пи. Енді жоғарғы шекті орнына қоямыз. 2-ден 1 алдында тұра береді. Минус 5-тен 1 косинус 5 пи. Қосылған косинус пи. Екі жақша қоямыз. Азайту. Минус 5-тен 1 косинус 5 көбейтілген 0. Азайтылған косинус 0. Тең. 2-ден 1-ді қойып қоямыз. Балалар, 5 пи дегеніміз балалар бұлай. 0-ден бастаймыз. 2 пи, 360 градус. 4 пи, 5 пи мінекі мінаған кеп тоқтады. Бұл бізде пи. Сонда оның таңбасы минус 1-ге тең. 180 градуса минус 1-ге тең. Сондықтан 5-тен 1 минус 1 пида 180 градусы 2 жақшы. Косинус 0 градуста 1-ге тең минус 5-тен 1
Az айтылған косинус 1-ге 0 градуста 1-ге тең. Тең. Балалар, мен жерде 2 жақша. 2'den 1'de yazıp alalımız. Ten 2'den 1 minus ortak bölümge gelsek 5'ten 4. Mınağın esepte aldık. Narada minus var ballar. Minus. Тең 2-ден 1 5-ден минус 8 қысқарады. Тең болады минус 5-ден 4 жауап. Түсіндер ме балалар? Келесі. Осының үшінші есебіне қараңдар. Бізде функция былай беріліп тұр. Функцияның алымын косинус x-ті, яғни 2 косинус квадрат x бөлінген 2 азайтылған 1 түріне ендіріп аламыз. Енді ары қарай оны көбейткіштерге жүктейік. Сонда біздерде 2 косинус x бөлінген 2 азайтылған 1 Tübrastı 2, kosinus x bölümden 2 kosılgan 1 buladı. Bölümde 1 minus tübrastı 2, kosinus x bölümden 2. Ten. Минусты жақшаң алдына шығарып жерсек, балалар, біздің мынау мен мынау қысқарып кетеді. Сонда интеграл минусты жақшаң алдына қоя салайық. Түбірасында 2 косинус x бөлінген 2 қосылған 1 dx болады. Ары қарай алғашқы функцияны табу қиындық туғызбайды. 2 косинус синус сонда 2 тұрасты 2 синус x бөлінген 2 қосылған 2 есепті аяқтаңдар төменгі шегі 0 жоғары шегі пи бөлінген 2 есепті өз беттерінен аяқтаңдар балалар Балалар, бүгінгі сабақ түсінікті болса, осы 4-те 12-нің 2-ші 4-шісін үй жұмысына шығарып, менің жеке WhatsApp-ыма жіберіңдер. Қандай да бір сұрақтар туындап атса, мен жауап беремін. Тыңдағандарыңа рахмет. Сау-саламат.